Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Біліп жүремге жазылып, осы видеоға лайк басасыз ба? Видеоның астында Жусан банк туралы видеолар бар. Қарап шығыңыздар, өтініш. Енді өзіңізге әрине керек видеолар болса, қарап шығыңыздар. Керек емес видео болса, несін қарайсыздар? Жаман естілетікін. Так, лайк бастыңыздар ма? Өтініш, қызыл кнопка бар, подписаться деген бар. Так, енді кіресіздер, өзіңіз Жусан банктің клиенті болсаңыздар, оформить кредит басамыз. 30, енді 2022 жылы, мені осындай уақытта түсіру өтірім, сондықтан түсінспешілікпен қарарсыздар, сіздерде енді басқан сома болса, білесіздер ғой қазір. Так, мысал, 2003-те приложение жоқ болды ғой. Мысал, сол сияқты ғой. Кезінде 15 миллионға дейін беретін еді, қазір ол 6 миллионға дейін қалдырды. Так, 30 мың теңгеден, мысалы маған 6 ай, мысалы маған 30 мың емес, 20 мың керек дейік. Кешіріңіздер мен. Так, кіру керек пін, авторизуйтесь дейді. Де, кірдім, енді Жусан банктің клиентімін. 30 мыңнан 6 миллионға дейін береді, 1 миллионның ішінде одобрение береді, суманы жазасыздар. Қай айға дейін, соны ай сайын қанша төлейсіздер, 36 айға дейін алу болады. Мына жерде үстіне қанша қосылатыны. Оформить кредит басамыз. Так, давайте кішкене вопрос-ответіде көрейік, нелер бар. Так, экспресс кредитке тек қана удостоверение личности керек. Жұмыс уақыты бойынша 9-дан 8-ге дейін. Так, робот қарайды бұл жерде. Так, мынау енді кейін тарамаған сұрақтар, өзіңізге кейін тараған сұрақ болса, көрерсіздер. Я комиссия жоқ, организация кибербанктерде бар ғой, рассмотрение комиссия алады, еще көп алады десем де таң қалмаймын, 100 мыңнан алатындар бар. Так, мысалы 1 миллион алсаң 100 мың теңгеңіз ұстап қалады. Так, датаны ауыстыруға болады, ол үшін филиалға келу керек. Так, выходной день саналмайды, мысалы, сіз қараңыз, 5-інде төлеу керек делік, мысалы 5-інші апрельде, 5-інші апрельде төлеу керек делік. Ол выходной болса, бәрі жол саналмайды, келесі күн 6-інші апрельде төлесеңіз болады, то есть сізге 7 звандайды ол үшін. Менде сондай болды. Так, какие способы, қалай төлейді кредитті? Так, бізге мұл мән бермейміз. Жақсы кен, платежный картадан списывается етілет. Жақсы кен. Так, есть ли комиссия досрочная? Комиссия жоқ кен. Егер досрочный жоқты саңыз. Я әрине басқа қалады болады, оның третьи лица, вот, так, можно экспресс кредит, рефинансирование, бар, бұл жерде кэшбэк бар екен, 1%, так, кэшбэк за оплату кредит с карты, Жусан банк составляет 1%, срок займа 12 айда, уақытымен төлеп тұру керексіз, я произведен через платежную карту, я карта бана ойыншалы, списывается тұру керек, сроки я, 1%, досрочно жапқан үшін бермейді. Ежемесячный оплатадан кейін сізге кэшбэк береді. Бонус қолма. Так, болды көрейік. Оформить дейін басам. Так, мен кезінде рефинансирование заявку бергенмін, ол закрыть басайын. Так, иностранец болмау керек сіздер, но бізге емес. Вообще, офшорный дейді, зарегистрирован офшорный дейді. Короче, бізге емес. Да, дейсіздер. Паспорт, немесе удостоверение личности басамыз. Так, удостоверение личности фотоға түсіресіздер, немесе загрузить басам. Так, удостоверение жазғаннан кейін автоматически данные инструкт, соны продолжить басасыз, сосын адрес регистрации болады, соны тексересіздер де продолжить басасыздер. Енді менде бала жоқ, енді басқа біреуді тіркел дейді. Я сын, дочь, брат, сын, друг. Я осы жерде бір танысыңызды таңдайсыздар. Атын жазасыздар, продолжить басасыздар. Так, өзіңіздің ғана кредитінен бері одан рұқсат бересіздер, подтвердить басасыздар.
сосын өзіңіздің информацияңызды бересіз, я личный данныйыңыз компания тексеру керек. Бұл жерде адам тексермейді, робот тексереді. Так, тағы да дұрыстап жіберуге болады. Так, так, так. Что-то бір в данный момент кредит керек емес, бірақ 30 мыңнан төмен алуға болмайды. Ну, переплата ұсынайды, наңыраңдаршы, ё-моё. Быстрые деньги дейтін. Продолжить басамыз. Так, аннуитетный диверсия, одинаковые платежи, ай-рай сайын, артур рудки, бірдей платежи жақсы яғыз. Продолжить басамыз. Сіне қосылатына, достар, ай сайын төлейтіне. Так, кредит задолженность бар ма дейді, жоқ дейсіздер. Жилищный выплаты дейді. Так, нет басасыздар. Ой, блин, доход, ваш дополнительный доход, инкурсин, он мне 300 мин дей салам, он мне свер, слава тебе. От дей, куп, одан сайын робот жақсы қабылдайды, негізін, әрине. 30 мин үшін білмеймін, он басайын. Так, 100 мин табаны таңдадым. Так, подать заявку басам. Подождите, деп тұр. Міне осындай болып тұр. Так, уведомление басты, бана жоғары жағынан отказ келіп тұр. Риск робот отказ берді маған. Угу. Заходит на рассмотрение. Риск тез қабылдайтын, рахмет. В общем, білесіздер сіздер, я қалай заявка беру керек екен.